Бүгін жұма, декабрь 11 күні, сіз хабарлер информацион программасыны сейретесіні студияда мен Шевкет Ганиев сізіні соңке Одесева қайларынен таныш етежем. Бу афта Қырым Юқары Радасының олып кешкен Невбетін түш сессиясында Қырым бюджеті меселесі бақылған еді. Ахмежет әтрафында олған проблемлі топрақларының чезілуіне Джумхурет бюджетінден 350 бин гривнянының айырылуы белгіленді. Шу сермиялар қайсы регионларға тақсимлені жек, бұл меселе бүгін Қырым Назерле Шурасында мұзакере олынды. Қырым Назерле Шурасында ярамада мұза проблемлі топрақлар меселелерінің чезілуінен бағылы комиссияның топлашуы олып кечті. Топлашуда Қырым бюджетінден айрылған 350 бин гривня Ахмеджетінің қайсы районына берілмесі ақында сөз көрсетілді. Нәтижеде Мамут Султан көйінің ішлері соңына жібітсін деп 50 бин, Читинка көшірасына есе 99 бин гривня белгіленді. Бір фікірлер бар, башта Симферополь районы шерге яқын елларда бе ойерде құрылажақ топрақларын епсін бір көзден өчірмек керек. Ама олар япылмасығыса, оларға япылған іш акт беселесінден берілмесе, сон бұл паралар құрудан кетмесін депсін, ояқы бермеге келшежек шай деп ойлаймыз. Шукуны Ахмеджет районының Радниковой көшірасына баққан топрақлар ақында да сөз көрсетілді. Қырым татарлар күтлеви сүреті Авдет Улынған сон 1991 сенесі мұнда темелі адлы қасаба мейданға кетірілді. Көшірасының рейсі Петр Михайленко топрақ учаскаларыны тек ермескен құрмақ үшін айырмаға азыр. Көй сәкінлері ісе, темелі қасабасында балабақча, мектеп, тіби меркез медени еві олынмасы үшін көй шырасындан айры топырақ берілмесіні талап әте. Қарағыға келдік, бізім қасабамызға ақшы башылар айрылмағы. Біріншісі, бұл план деніштірмек, план бойынша көйін ортасында қызмет осы мектеп, балар бақчасы, фаб, ведегер объектілер олажақ иншалы ұғайшанамыз. Топлашуның сонында Радниковой көйінің генерал ихасына денішмелерін көрсетмек үшін 150 бин гривня сермия белгіленмесі қаран қабыл етілді. Эльвина Сетбулаева, Руслан Мустафаев, хабарлер. Бүгін Қырымда нацизм құрбанлары еудей ве қырамчақларының қатыра күні қайд етілем. 1941 сенесінің аябрінден 42 сенесінің июль айына қадар Қырымда бінлернен еудей ве қырамчақлар құршынға алынды. Бұл вақияны тарихчілер Қырым Холокосты деп адландырдылар. Бұл мұнасебетінен бүгін Ахмеджетте қырамчақлар ве еудейлерінің меркезі олған бинасының тақтасына гүл чемберлер қойылды. Яйнымызны девам етеміз. Бірқач күневерсі Қырым татар халқы 5-ші чағырыш құрылтайының 2-ші сессиясы өз ішіні екінледі. Малым олғаны кебі 1-ші Қырым татар милли құрылтайы 1917 сенесі Бақшысарай шайырында өткерілген еді. Кешенлері Қырым Ойындис педагогика университетінде олып кечкен «Унутма» адлы тедбір халқымызның кешміші ве земаневей дұрымына бағышланды. Қырым Мойындеслік педагогика университетінде өткерілген «Унутма» адлы тедбір халқымыздың тарихындаке екі мұйым вақияға бағышланды. Белі олғаны кебі 1917 сенесі декабрь 9-26 күнлері Бақчысарайдаке ханлар сарайында 1-ші құрылтай олып кечкен еді. Оның ішінің нәтижесі оларақ түркі милетлер тарихында ілке мұстақыл жүмхүриет құрылды. Делегатлар тарафындан Қырым халық демократик жүмхүриеті илан етіліп, анаяса қабыл олынды, үкімет ве межлес сайланды. Қырым ханлығы тарих мейданындан сілінген соң, 140 ел милли девлетчіліксіз яшаған халқ үшін бұ ғайет мұйым вақия еді. Бұ сене халқымызның 5-ші құрылтайында іштірак еткен Америкадаке Қырым татарлар дернегінің еубашшысы Айля Бакаллы ведегерлері бізлер өз кечмішімізні қатырламақ керекілігіміз аққында сөз өрсеттілер. Әйтім бі Қырым, чок әнемлі бі Қырым оларак, бі генчлер чок әнемлі бі ғұрып олыйор бі жемиетін ічінде. Чүнкі генчлер ені дүшінцелері ачық оланлар. Ve bunu ben sizlerin aranızda görüyorum. Bu demek bu okulun ilerisi gelecek demek. Тедбірде болынғанлар арасында екі инсан – университетінің ректоры Февзи Якубов, әмде профессор Адиле Емирова халқымызның елнамесіндеке дабыр фаджиалы шейні – сүргүлнікні өз башындан кечірділер. Тарихымызның бұл қара сайфесі белі рессам Рустем Иминовның ижадында салмақлы ер алды. Ве «Унутма» деп адландырылған циклны меданға кетірді.
2005 сенесі Эминовның эсерлері Қырым Мойындеслік педагогика университетінде өткерілген шақси сергісінде нумайыш әтілген әділер. Түневін Рустем Эминов өз картиналарының репродукцияларыны бұ Али оқыф юртына бағышлады. Унутма деп адландырылған серге Алим Алимиевнің мадди ярдымы саясынде тешкілетілді. Унутма деген мұражатымыз, бізім мұражатымыз, сіз яшыларда, бұл одада қал, бұл ішлер ебеді қаладжа. Бұл менің университетте едеген қаладжа. Рустем Эминовның ең бұйық арзуларындан бірісі милетіміздің Хатыра музейінің меданға кетірілмесідір. Рессамның картиналары есе бұ музейде мұнасип ер ала білелер. Эльмас Велиева, Сит Мемет Кукчиев, хабирлер. Декабрь 17 күні бүтін мұсылман үметі яңы 1431 сенесіні қаршылай жақтыр. 17-ші асырдан башлап есе декабрь 31 күні дүнияви елбаш байрамы олара қайдетілі. Халқымыз арасында бұ елбаш байрамы кеңіш суретті сүргінлік еллары қайдетілі башланды. Сонке вақыт есе ватандашларымыз өз діни ве милли байрамларына қайты башладылар. Бұ айлелерді нарат тереклері алынмай, дегер қоранталарында есе аксине елбаш байрамына азырлық көріне ве наратлар илванлана. Қырым пайтақтында наратларының фиаты қач гривня. Эльмас Хакимова огренді. Елбаш байрамына аз вақыт қалды. 20 күнден соң бүтін дүния яңы елін қайт етіжек. Әйлелерде оныңнен бағлы чоқтан-чоқ азырлықлар башлана. Эксерет әйлелер үшін елбаш наратыны Илванламаға енді аңы неге чевірілді. Без елочки ни один праздник Нового года не обходится. Елочка у нас, в принципе, с детства. Я помню, что живую мы никогда как бы не ставили, потому что родители считали, что живая как бы жалко, лучше в лесу. Там, если в огороде, допустим, у нас росла, мы ее наряжали прям маленькую такую с детства, наряжали прям там. А так искусственной пользуемся, это даже очень удобно. Нарадну хуя мамасу не нарадларна чохними, мин возмчи, алам уларна, мин базарлардан. Алмаем, бркериалдан, бешелеве, эвели, вде хуйдом, антура. Чхарам, баллара, курсетем. Мы ставим живую, потому что все-таки как бы зима, Новый год, хочется, чтобы свежесть и запах елки был в доме. Ну, мы покупаем ее на рынке. Шымдыден башлап, Ахмеджетнің чекенларында суни наратлар сатыла. Базарларда есе нарат тереклеріні сайлап алмаға мүмкін. Қырымда яңы 2010 елға қарарлаштырып, Дахве қожалығынен оғырашқан мойселер 15000 чам тереклеріні азырлап сатмаға көзде тұталар. Бұндан да ғайры чам пытақлардан ясалған комплектілер де олажақ. Девле дағылар қожалық идаресіне білдіргеніне көре, ерсіне ине япрақлылар кесіле. Ама наратларының саясы эксілмесін деп, оларының еріне нарат фиданлары сачыла. Сенелер девамында наратларының азырлынувы деңішмей. Башта айрылған тереклер сечуден кечіп, соңыра керек олған стандартларға келіштіріп, тек бұндан соң базарларға йоланылалар. Кечкен елнен теңіштірсек, бұ сене сатмаға азырлаған тереклерінің сайысы аз жаулажақ. Білгеніміз кебі, яңы ел арфесінде наратларының фиатлары көтерелі. Бұ ел 1 метралық наратының аңлашыма фиатлары 28-40 гривнадан ибарет олажақ. 2 метрге қадар өскен наратлар 38-70 гривнаны тешкелетеджек. 3 метралық наратларға есесізлер тахминен 150 гривня бережесіңіз. Базар фиатлары әлбетті аңлашма фиатлардан фарқылыдыр. Яңы ел арфесінде Девлет Дах фондының топрақларында әрбір чамтерекіне яды наратыны бұчқан инсан 353 гривна етрафында штраф төледжек. Экзотика севдалары есе наратларыны чечек череплерінде сатын алып, байрамлардан соң өз бақчаларына сачмаға имленлары олажақ. Шымдылык болған мәліметтарымызды да информацион автасыны ярын нетиже тәлел программасы екүнлейжек. Мен сізге эйе ақшамлар ве эйе ратлық күнлер тілеп, көрушмек үзре салықлашам.